Атыраудағы жер дауына қатысты сот отырысы бүгін тағы да жалғасын тапты. Ал айыпталушы Талғат Аян, егер сот отырыстары тым ұзаққа созыла беретін болса, аштық жариялаймын деп мәлімдеді. Айыпталушы Талғат Аян мен Макс Боқаевқа қатысты сот отырысында куәгерлерден жауап алу жалғасуы керек еді. Бірақ Макс Боқаевтың денсаулығының сыр беруіне байланысты сот тыңдалымы үзіліп, ол екі күннің екінші жартысында жалғасты. Айта кету керек, айыпталушыларға қатысты 300-ге тарта куәгерден түсінік алынбақ.